Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Эльмира Мажитқызы. Бүгін лаваштан бөрек дайындайтын боламыз. Алдымен арасына қосатын сырды үккіштен өткізіп дайындап қойдым. Кез келген сырды қоссаңыздар болады. Мендегі дүкеннің лавашы ортасынан бөліп, сосын бірнеше осындай бірдей бөлікке бөліп алдым. Одан кейін лаваштың арасына осылай сырды қосып, барлығын бүктеп дайындап аламыз. Бұл бөректі таңғы асқа немесе кешкі 5-ші айына дайындап қойсаңыздар болады. Мен бүгін демалыс болғандықтан үйдегілерге таңғы асқа дайындап бердім. Дайын болғаннан кейін ысылай қаймаққа батырып, немесе майонезге, я болмаса өзін ысылай жесеңіздер де өте дәмді болып шығады. Міне барлығын дайындап болдым. Енді бір жұмыртқаны араластырып, одан кейін табаны қыздырып, түбіне кішкене ғана май жағып шығамыз. Содан кейін қызғаннан кейін бөректі жұмыртқаға араластырып, осылай қызып тұрған табаға екі жағын аударып отырып, қуырып аламыз. Майды түбіне тек бір-ақ рет жақсаңыздар болады, түбі жабыспайды. Барлығын аударып отырып, дайындап алдық. Сіздер де дәл осылай жасап көріңіздер. Көп уақыттарыңызды алмайды. Бас аяғы 10 минутта дайын болады. Міне дайын болды. Ас болсын.